Деген Айжан, ұлт облыстық ана Міне, Қазақ Павлодар облысы Керемет. Керемет жобаның төрайымы. Тамаша, күшті, күшті, тамаша, күшті. Сіздер Павлодарда тұрасыздар ма? Иә, жақсы. Мына кісі Астанадан. Мен Астанада. Сіз Астанада. Ана, Телефон жазып алыңыз. Иә, міне сізді Күшті, керемет. Ұршық фестивалінің төрайымы, Астана облысы бойынша. Қолөнер ұршық республикалық қоғамдық бірлестігінің төрайымы. Бүгін бізде осы Қаныш Сәтбаев атамыздың 125 жылдық тойының арасында Павлодар облысында өзіміздің филиалымызды ашып жатырмыз. Сондықтан бүгін міне ұршығымызды осы жерге алып келіп, осы жерде 5 облыстан жиналып, осы Гүлназиманы құттықтап келдік. Иә, осы Павлодар облысында да ашылып жатыр. Құтты болсын. Құтты болсын. Құтты болсын. Мен үйрем, мен үйіріп көрейін, иіріп. Давайте. Енді бар ғой, мен сіздерге бір ақыл айтайын. Мына Саламатсыздар ма? Қандай күштісіздер? Үйретесіздер ма? Отыруға бола ма? Келейін ба? Мына жерге отырасыз. Мен телефоным. Назима ханым. Телефондарыңызды қолдарыңызға байлаймын. Өйткені мынау қолда жүрген кезде бұнда бұның жүннің элементі 66 элементі бар. Қан айналым системасы бір жағынан бойларыңызды таза ұстайды, тіл көзден сақтайды. Бұның жаңағы көрінген алып қызыл жіпті таққанша, не болмаса тағы бір ойбай деп тас таққанша, одан да жүн тағыңыздар қолдарыңызға. Бойларыңыз таза жүрсін. Тіл Мына кісіге көзден тағып аман беріңізші, болыңыздар. мына кісіге. Жолдарыңыз болсын. Мына кісіге тағып беріңізші. Иә. Ана. Рахмет. Құтты болсын. Астанада сіз танысып. Ой, мен білемін ғой, екеуміз Майра Ильясованың несінде болдық қой, помните? Майра Ильясова шақырды ғой бізді шайханаға. Ой, болмай. Ой. Майра Ильясова апайымызбен болып едік қой. Иә, мен Да, да, да.